неге сонша таусыласың? Үй иесі пәтерден кеттеген екен, одан да жақсын тауып аласың. Бірақ ол пәтер маған қатты ұнады. Өзі таза, қолайлы, және жұмысқа да жақын. Неге мен сонда жолым болмақшы өз? Мен сенің орныңда болсам, баяғыда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен есепшот ашып, өзіме жеке пәтер сатып алар едім. Қалада тұрғаныңа 10 жылдан асты, әлі пәтер жалдап жүрсің. Жалақың да жаман емес сияқты ғой. Иә, дұрыс айтасың. Бірақ мен де шаршадым, жарты жыл сайын көше берем. Қазір болса бәріне де дайынмын. Айтпақшы, бүгін бізге осы мәселемен бір адам келу керек. Мәриям Думанқызының рұқсатымен барлық сұхбаттарын диктофонға жазып алып, кейін саған тыңдауға берем. Рас па? Ақшасы сөмір жоқ. Оны орынды жұмсап жинауда оңай шаруа емес. Әсіресе қиын қыстау сәтте ақшаны пайдаланудың тиімді жолын қалай табуға болады? Дағдарысқа тап болғанда ше, ақша былай тұрсын, жылжымайтын мүлкіңді сақтап қалуға барынша тырысасың. Бүгінде қазақстандықтардың басым көпшілігі баспанаға мұқтаж. Бұл мәселені шешудің қол жетімді құралдарының бірі тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жүйесі болып есептеледі. Пәтер мәселесінде қаржы сауаттылығын қалай жоғарылатуға болады? Тұрғын үй жинақ құрылыс банкі өнімі арқылы мемлекет азаматтарға не ұсынады? Оны бүгінгі оқиғадан білеміз. Арнайы қаржы кеңесшіміз Мариям Думанқызы әдеттегідей мәселенің басын ашып береді. Салтанат, сен клиентпен сөйлесіп көрдің бе? Белгіленген уақытқа келіп үлгерем екен. Кешке маңызды кездесуім бар еді. Соған кешікпесем болды. Жаңа хабарласқанында көлігін кеңсенің жанына қойып жатырмын деген. Жақсы. Мәриям Думанқызы, сізге бір өтінішім бар еді. Бүгінгі сұхбаттарыңызды диктофонға жазып алсам бола ма? Менің құрбымда пәтер алмақшы еді. Оған бұл ақпараттар ауадай қажет екендігіне сенімдімін. Клиент қарсы болмаса, әрине жазып алуыңа болады. Әрине, бұл мәселені онымен өзім шешемін. Рахмет сізге. Салтанат, және де ақпараттарды тездетіп жіберші. Жарайды, жақсы. Нөмір 613-ші іс. Дияс Ілиясов. 27-де. Үйленген. Маркетолог. Тұрғын үй несиесі бойынша кеңес алу. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, Дияс. Қош келдіңіз, отырыңыз. Рахмет. Сіздің көмекшіңіз біздің сұхбатымыз жазып алуға рұқсат сұрады. Мен қарсы емеспін. Қарсы болмасаңыз, жазып алайық онда. Дияс, олай болса, өз мәселеңізді маған айта беріңіз. Ал неден бастасам екен? Мен жарты жыл бұрын үйлендім. Үйленгеннен бері алдымен менің әкешемнің, кейін енемнің үйінде тұрдық. Қазір болса, пәтер жалдап бөлек шығып кеттік. Ендігі арманымыз өзіміздің пәтеріміз және үш ұлымыз болуы. Иә, шынымен де тілегіңіз жаман емес екен. Енді қалай болады? Негізі мен маркетолог болып жұмыс жасаймын. Мамандығыма сай, мен жарнаманың тек маркетингтік әдіс екенін жақсы білемін. Соған орай әсерлеп айтылған ипотека жарнамасына да онша сенімсізбін. Сондықтан менің отбасым үшін ең тиімді және сенімді нұсқан таңдау үшін сіз сияқты маманнан кеңес алуға келдім. Жарайды. Әрине, сіз мәселені толық түсіну үшін мен сізге қуана көмектесем. Жалпы жас отбасы ретінде сізге тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне ақша сала беруіңізге кеңес берер едім. Ал жетпеген соманы кейін шағын пайыздық мөлшермен несие алуға болады. Керемет, толығырақ түсіндіріп берсеңіз осы жайлы. Ал кейін біз сізді қоныс тойына шақырамыз. Салтанатты да шақырамыз. Иә, рахмет әрине. Олай болса, мәселенің басын ашатын уақыт келді. Дияс Ілиясов жарнама агенттігінде маркетолог болып жұмыс жасайды. Жас жігіт жақында отау құрды, бірақ басты уайымы өз пәтерінің жоқтығы. Шағын отбасының өз баспанасы болса, үлкен бақытқа ие болар еді. Бұл маңызды фактор отбасын жоспарлауға, дүниеге бала әкелуге кедергі болуда. Сондықтан кейіпкеріміз пәтер мәселесін байыппен зерттеп, қаржы кеңесшісінен кеңес алуға келді. Мәселе қараш қандай керемет тілде дар. Бізде де осындай болса ғой, көрсеткенінде күшті, біздегінің түрі болса анау. Сен де салыстырады екенсің. Үйдің иесі бізге жаңа, үлкен теледидар алып береді дейсің бе? Өзіміздің баспанамыз болады. Сол кезде сатып аламыз. Жүр жүрегіңді алып кеттікші. Иә, дұрыс айтасың. Өз пәтерімізге ақша жинау керек. Болашағымызды ойлауымызға жет. Балаларымызды жалдамалы пәтерде тәрбиелемейтін шығармыз. Болды, ашуланбашы енді. Жүр ана жерден тағы да көрейікші. Өтінемін, жүрші.
Эх, осы Булгаковтың жазғанындай, біз бәріміз адам сияқтымыз, бірақ пәтер мәселесі бәрін бұзады деген дұрсақ, бізде әлімізбен соңғы кезде жиі ұрыса бастадық. Сонымен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі, ол сіздің ойыңызша қаншалықты сенімді болып табылады? Иә, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бұл дайын пәтерлер мен үйлерден бастап, өз бетінше коттедж салуға және де жөндеу жұмыстарын жасауға берілетін несие. Жалпы пәтер мәселесіне қатысты әртүрлі шешімдерді қарастыратын 100% мемлекеттік банк. Ал онда ақша жинау қаншалықты тиімді? Мәселен, елімізде басқа да коммерциялық банктар аз емес. Солардың бірінен депозит ашқан дұрыс болмай ма? Оның тиімділігі сол. Банк сыйақы тағайындайды, ал мемлекет сыйлық ақы береді. Яғни, банктың сыйақы мөлшерлемесі жылына 2% болады, ал мемлекеттік сыйлық ақы мөлшерлемесі 20%. Әр жылдың басында салынатын салым. Шаман емес. Тағы да, егер салымшы отбасы мүшелерінің біріне есеп шот ашатын болса, бұл қызмет түрі отбасылық пакет деп аталады. Бұндай жағдайда әрбір салымға мемлекет жеке-жеке сыйлық ақы береді. Отбасылық пакет болмағаны ұнайды? Иә. Мінекі алды-артын ойлайтын адамдар салымдарын осы жүйе бойынша ашады. Борышкер болашақта пәтерді алуға шешім қабылдаған кезде отбасы мүшелерінің есепшоттарын біріктіріп, несие рәсімдеуге болады. Бұндай жағдайда депозиттерді біріктіру тегін. Оған қоса салынған қаражат көп болған сайын бағалау көрсеткіште әрине жоғарылайды. Ал бағалау көрсеткіші бұл салымшының қаржы тәртібі бойынша коэффициенті, ол клиенттің қаншалықты уақытлы салым жасайтынын, қанша уақыт бойы салым жасап келе жатқан салымның көлемін көрсетеді. Мен мұны қазір сайттан оқып жатырмын. Оған қоса банктен үйге немесе кеңсеге кеңесші агентті шақыруға болады екен. Иә, дұрыс, бірақ ол үшін әрине жеке төлқұжат қажет. Балаға депозитті ашарда туу туралы куәлігі, ал үшінші адамға нотариалды түрде рәсімделген сенімхат қажет. Мінекей осымен бітті. Ойыңыздағы пәтеріңіздің 50% жинайсыздар, ал жетпеген соманы әрине банктен қарызға аласыз. Ал егер келісімшартты мерзімінен ерте бұзатын болсам, немесе ақшаны шешіп алу қажет болсашы, мен ол кезде қай жерден ұтыламын? Әрине, кез келген уақытта болады. 5 жұмыс күннің ішінде депозиттегі қаражатыңызды өзіңізге қайтарады. Бірақ Қазақстан Республикасының тұрғын үй құрылыс жинақ ақшасы туралы заңына сәйкес, егер салымшы мерзімі 3 жылға жетпеген келісімшартты бұзатын болса, бұндай жағдайда салым бойынша мемлекеттің тағайындаған сыйлық ақысы әрине бюджетке қайтарылады. Мінекей осыны ескеру қажет. Ол түсінікті. Бұлай қыдырып жүрген, қандай жақсы. Үйге қайтқым келмей тұр. Ана жалдамалы пәтерді мүлдем көргім келмейді. Түй жан, ең бастысы біз екеміз біргеміз ғой. Я, махаббат деген қол ұстасып серуен деп, айдың астында қыдыру емес екен. Жақын арада біздің өзіміздің баспанамыз болады. Мен саған уәде беремін. Қарашы маған, мүмкін пәтерді ипотека алып көреміз. Иә, шештік па? Мен қаржы кеңесшісіне жазылып қойдым. Бүкіл банктар туралы бәрін нақты біліп аламын. Айтпақша әңгімелесеміз деп уақытымыз өтіп кетті. Жүр, киноға кешікем дегенде. Мариям, ал мен өз келісім шартымды басқа біреуге берсем болады ма? Онда шарттар қалай өзгереді, себебі өмірде түрлі жағдай болуы мүмкін ғой. Әрине, интернет банкингтен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 24 онлайн келісімшарттан қайту деп аталатын жаңа қызмет түрі пайда болды. Ол жерде депозиттер бойынша мәміле жасауға болады. Сонда оны клиенттер сата алады, ал басқалар сатып алады. Сонда олар жеңілдетілген несие алуды тездетеді ғой, дұрыс түсініп отырмын ба мен? Иә, әрине, дәл солай. Аукцион түрінде, яғни бәрі ашық және де тиімді. Барлығы бұл жерде интернет арқылы жүргізіледі. Сайттан нұрлы жер бағдарламасы туралы жазылған, оның артықшылықтары неде? Бұл бағдарлама жаңа құрылыс жобаларына қатысуды қарастырады. Ол жеке меншік үйді армандайтындарға ыңғайлы. Жалпы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы жеке үйді сатып алу мүмкіндігі бар.
Осылайша, тұрғын үй құрылыс салымы есебінен баспананы толық сатып алуға, немесе пәтерді сатып алуға несиені де рәсімдеуге болады. Мәссаған, қаншама артықшылықтар бар, сізге келгеніме қандай дұрыс болды. Енді көп нәрсеге көзім жетті. Иә, қаржы сауаттылығы уақытыңыз бен ақшаңызды үнемдейді деген сөзді айтудан әрине ешқашан жалықпаймын. Тұрғын үй құрылыс жинағының басымдылығына назар аударыңыз. Депозиттің 20%-на дейін мемлекет сыйлығақы береді. Банктің жарғылық капиталында мемлекеттің қатысуы 100%. Жалпы мемлекет барлық депозиттерді сақтандырады. Өте жақсы. Салтанат, Диасқа бүгінгі мәселе бойынша барлық сілтемелер мен ақпараттарды дайындашы. Жарайды, бір минуттан кейін дайын болады. Диктофонның жады бітіп қалмаса екен. Әңгімелесіп отқандарына қаншама уақыт болды. Егер қандай да бір сұрақтар туындаса, Қазақстан ұлттық банкіне баруыңызға болады. Және де кез келген ақпаратты nationalbank.kz сайтынан оқуыңызға болады. Міне, енді өзіңізді қызықтырған мәселе бойынша оңай шешім қабылдайтыныңызға мен сенімдімін. Рахмет сізге. Тұрғын үй құрылыс жинағы жүйесі бойынша ақпарат толық болу үшін банк сарапшысымен байланысқа шығайық. Сәлемасы Мария. Сәлеметсіз бе? Егер де тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен шот ашатын болсаңыз, банк тарапынан 2% сыйақы жүреді, ал мемлекет тарапынан 20% мемлекеттік сыйлығақы жүреді. Қандай да бір адам банкке келіп, немесе кеңес орталығына келіп шот ашатын болған жағдайда, ол болашақта 3 жылдан кейін қандай сомаға үй алатын біліп келсе, біз сол сумаға қарап, ай сайын қаншадан салу керек екенін банк қызметкері сізге есептеп береді. Егер де сіз тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің заемшысы болсаңыз, онда сіздің айлығыңыздан жеке табыс салығы алынбайды. Оны қалай жасауыңызға болады десеңіз, онда өзіңіздің жұмыс орныңызға, есепшіңізге міндетті түрде шартты апарып, кестені апарып берсеңіз, оны жаңа жұмыс сіздің айлығыңыздан шегермейтіні мәлім болады. Міне, осымен бітті. Енді бәрі толығымен анықталды деген ойдамын. Сізге келген қандай жақсы болған тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне келесі айлықтан ақ әлеуметтік салым жасай бастаймыз. Сома тезірек көбірек жинау үшін отбасының басқа мүшелеріне де депозит ашамыз. Денемізге де ашып тастаймыз. Керемет, әрине сәттілік тілеймін. Және де көп балалы болуларыңызға тілектеспін. Рахмет. Қазақстанда дайын пәтерлер мен үйлерден бастап, өз бетінше коттедж салуға, жөндеу жұмыстарына несие беретін мүмкіндікті қарастыратын мемлекеттік тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жұмыс істейді. Барлық келісім шарттар осы ұйымның тәжірибелі мамандарының қадағалауында. Бұл өз кезегінде жылжымайтын мүлік нарығында алаяқтардан қорғануға барынша мүмкіндік береді. Тұрғын үй депозитіне сыйақы 20%-ды құрайды. Барлық салымдарды мемлекет сақтандырады. Депозиттерді қажет болған жағдайда өзге адамға бір рет қана өткізуге болады. Мариям, сізге көп-көп рахмет. Көмегім тегеніне қуаныштымын. Баспаналы болуыңызға әрине тілектеспін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сәттілік. Рахмет. Өте қуаныштымын. Жақсы болған екен. Жарайды онда, мен кейін хабарласам. Мәриям Думанқызы, жаңа құрбым хабарласты. Бүгінгі кеңесімізден жазылған сұхбатты бергенін, соны аяғына дейін тыңдамай-ақ, бірден тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен шот ашамын деді. Сізге ризамыз, көп-көп рахмет. Олай болса, мен де қуаныштымын. Онда депозитті тезірек ашсын. Уақыт ақша деген ереже бұл жерде де артық болмайды. Жарайды, сау болсын. Сау болыңыз.